мазхабтарда, қалған мазхабтарда ата-анасы, үш мазхабта мен қателеспесем, ата-анасынсыз, ата-анасын рұқсатынсыз неке қиюға болмайды. Және ондай қиылған неке де жарамды болмайды. Тек қана біздің мазхабта ата-анасынсыз неке қию жарамды болады. Бірақ бұл жерде оның басқа шарттары бар. Ата-ананың неке қиюында ол шарт болмаса да, оның қажеттілік шарттарына жатады. Толықтық шарттарына жатады. Өйткені сіз біреудің қызын аласыз, немесе біреудің қызы да біреуге бар, біреудің баласына тұрмысқа шығады. Бұлардың бала оңай нәрсе емес. Өйткені бір қызды мәпелеп өсіріп, соны сол ұлды ұяға, қызды қияға жеткізгенге дейін атана үлкен бір жауапкершілікпен үлкен бір маңдай терін төгеді. Ал енді сіз ойлап қарасаңыз, сіз атанасыз. Солай ғой. Сіз соншалықты қызыңызды мәпелеп өсірдіңіз. Қаншалықты қиыншылық көрдіңіз. Ал енді сол бір 18 жасқа келген уақытта сізге бір ауыз айтпай тұрмысқа шығып кетсе, сіз үшін ол ауыр болмай ма? Сіздің батаңызды алмай тұрмыс құрып кетсе, сізге ауыр болмай ма? Немесе сіз бір балаңызды тәрбиеледіңіз, қаншалықты қиыншылық көрдіңіз, сол балаңыз жасы 20-ға келіп зіңгіттей жігіт болған уақытта ата-анасына бір ауыз айтпай, келін сүрем, үйге беташар жасайық деп бір ауыз айтпай, өздігімен өзі барып, ата-анасының батасын алмаған бір қызға барып үйленсе, қабарасыз. Бұл сізше дұрыс қылық па? Біздің мәзхабта ата-анасының рұқсаты, рұқсатынсыз деген мағынада ата-анасызсақ үйленуге бола береді деген сөз емес. Ата-анасыз үйленуге рұқсат бермейді. Мұндағы мақсат қыз бен баланың өзінің еркінің бар екендігін білдіру үшін ғана болады. Пайғамбар сұлам хадисі дейді, бір қыз келіп, «Я Расулла, менің әкем біреуге үйлендіріп жатыр, тұрмысқа беріп жатыр, бірақ мен қаламайын» деген уақытта мен Пайғамбар сұлам дейді, «Сен өзің білесің» дейді. Сонда әлгі қыз айтады, «Я Расулла, менің әкемнің айтқанын істейм, бар деген жерде барам, бірақ менің айтпақшы болғаным, менің өзің жеке бір құқым бар ма исламда? Діндегі орын бар ма?» дегенді білгім келіп еді. Қыздың әйелдің өзінің орны бар ма деген білгім келіп еді. Яғни бар екен, бірақ мен өзім ата-анамның айтқанын істеп, сол жігітке тұрмысқа шығам деп. Осы хадистен бар, бізде исламда, біздің фиқта әлгі рұқсатсыз неке қиятымыз некесі жарамды деп отырған солай. Ал енді бірақ мына нәрсе бар. Исламда Алланың ризалығы ата-ананың ризалығында дейді. Ал енді қыз бен жігіт үйленсе, жарайды, некесі дұрыс болсын. Бірақ қыз бен жігіттің шаңырақ құрудағы мақсаты не? Бақытты болу ғой. Жоғалды ажырасып кету ма? Жоғалды бір-екі балаңыз болғаннан кейін сол бір-екі балаңызды бөліп әкетіп, бауырларынан бір-бірін бөліп жарып, шиттей бала шағаңызды жетім қылып өсіру ма? Мақсатыңыз сол ма? Өзіңіздің ұрпағыңызға зұлымдық жасау ма? Әке шешесінің рұқсатын алмай, бір-бірін түсініспей танымайтын қыз бен жігіт екеуі қосылып кетеді дағы, бір жылдан кейін, екі жылдан кейін ажырасып кетеді. Ортада бала қалып кетеді, тіпті кейде егіз бала қалып кетеді. Ал екеуі кейде екі жақ кетеді. Сөйтіп екеуі біреу әкесінің қолында, біреу шешесінің қолында, ол басқа біреуге ұшады, ол басқа біреуге ұшады. Сөйтіп осындай бір апалаң топалаң бір шаңырақ құру сізге керек па? Жоғалды ата-анаңыздың рұқсатын алу керек па? Ата-анаңыз рұқсатын алғанда, рұқсатын алсаңыз, сіз не ұтыласыз? Алмасаңыз не ұтасыз? Ата-анаңыздың рұқсат болуы, ата-анаңыздың оның сізді таниды. Ең бірінші өзінің баласын таниды, өзінің қызын таниды. Ол кіммен қалай бақытты болуын олар көре алады. Өйткені олардың бір жылдық бір тәжірибелері бар. Ал енді баста айттық, хадистерде айтылғандай, ата-ананың разылығы, Алланың разылығы ата-анаңда. Хазірет Ибн Аппасы жеткен бір хадисте, ата-анаң зұлымдық жасаса да оған құрмет көрсетуің керек сенің дейді. Міне, осы ата-ананың сіз разылығын алма үйленсеңіз, сіздің сол құрған шаңырағыңызда бақыт құсы қонбайды.
Өйткені бақыт құсы ата-анасының батасын алған екі жасқа ғана қонады. Ал сіз үйлендіңіз. Сіздің үйіңізге шаңырағыңызға құт береке келмесе, періштелер келмесе, керісінше ібіліс кірсе, керісінше жамандық кірсе, шер болса, бүкіл әлгі бүкіл дүниенің бүкіл қараңғылығы кеп сіздің терезеңізге үймелейтін болса, шаңырағыңыздан түсетін болса, сізге сондай бір шаңырақ керек па? Онда сіздің іздегеніңіз ол емес, нәпсі құмарлық деген сөз. Сондықтан да исламда ол біздің мазхабта ол бір шарт болмаса да, ата-анасының алуын, батасын алу дұрыстығы жағынан, қажеттілігі жағынан шарт болып саналады. Ал енді біреулер келіп, мешітке келіп, қыз бен жігіт келіп, біздің некемізді қиып бер, бірақ ата-анамыз бізге қарсы, немесе ата-анамызбен біз хабар айтпаймыз, оның бізге хабар берудің қажет жоқ, некеміз қиып бер дейтін болса, ондай молданың да, имамның да, немесе жеке бір неке қиетін адамның да қиюы дұрыс емес. Дұрысқа емес. Тікелей мазхаб бойынша емес, неге жаппай ислам бойынша алып қараған оқта ол дұрыстыққа жатпайды. Неге? Өйткені ата-анасының берілген ғылыми тілмен айтқанда былай жатқан, ижазаты жоқ дегенсіз оның. Силсилесі жоқ дегенсіз. Оның ақ батасы жоқ дегенсіз. Ақ батасын алып келмеген екі жастың қалай ғана сіз некесін қиясыз? Ал некесін қия салдыңыз. Ертен күні оның екі жақтың ата-анасы келеді ғой сізге. Сонда сіз не дейсіз? Одан кейін ол екі қыз бен жігіт үйленгеннен кейін екеуі жарас алмайтын болса, немесе хабарсыз үйленгеннен кейін екі жақ, екі әлгі ұру бір-бірімен тайталаспай ма? Бұл ата-анасын тек қана алмау мәселесі, ол бір шаңыраққа ғана қатысты емес. Ол бір ұлтқа қатысты, ол бір мемлекетке қатысты нәрсе. Өйткені шаңырақ құру ол кіші мемлекет деген сөз. А кіші мемлекетті сіз құрған уақытта дұрыстап, нақтап құруыңыз керек. А осын дұрыстап, іргесін бекітіп құрмағаннан кейін, өз басыңызбен құрғаннан кейін, бұның іргесі көп ұзамай, көп ұзамай не істейді, сөгіледі. Екі елдің бір-бірімен қырқысуын алып келеді. Ал бір мемлекетте бір жанұя, кішігірім бір мемлекет бұзылатын болса, қысқаша айтқанда бір шаңырақ деген сөз адамның бойындағы жасушалардың біреуі деген сөз. Ал бір жасушаға бір вирус кірсе, ол бүкіл жасушалардың бәріне тарайды. Міне, бір қоғамда, бір мемлекетте бір шаңырақтың дұрыс құрылмауы бүкіл шаңырақтардың бұзылуына әкеліп соғады. Сондықтан да біздің ата-бабамыз, мың жылдар бойы мұсылман болған ата-бабамыз, тіпті қажет болса оның ар жағындағы құғындар, сақтар болсын, ешқайсы ата-аналарының ақ батасын, сол ақсақалдар, сол ауылдың ақсақалдарының ақ батасын алмай үйленген емес. Ассаламу алейкум, алхамдулиллахи, алейкум ассалам, сайдина Мухаммад, алейкум ассалам.